Қазақстандық ғарышкер Айдын Айымбетов мінген Союз Т-18М кемесі осы сәтте халықаралық ғарыш станциясына жақындап келеді. Ғарыш кемесі халықаралық ғарыш станциясымен бүгін Астана уақытымен түскі 1:35 өткен кезде түйіседі. Біз бүгін сіздерге Айдын Айымбетов туралы 10 жыл бұрын түсірілген бейнеқордағы сюжеттен үзінді ұсынбақпыз. 2002 жылдың күзі, Талдықорған маңындағы әскери әуе базасы. 2000 адамның ішінен іріктеліп алынған Айымбетов сол жылы жазда Мәскеудегі медико-биологиялық проблемалар институтының комиссиясынан сүрінбей өтіп, ғарышкерлер отрядына қосылады. Ал жыл соңына қарай 30 жастағы майор негізгі медициналық сараптамадан өтіп, жаттығуларын бастауға рұқсат алады. Ғарышкер болу бала күнгі арманым еді. Мақсатыма жету үшін жоспар бойынша жұмыс істедім. Алдымен әскери училищеге түсіп, әскери ұшқыш атандым. Содан соң аэроғарыш комитетіне құжаттарымды тапсырдым. Жұмыс нәтижелі болған секілді. Талдықорғандағы мектепті, содан соң армагердегі әскери ұшу училищесін алтын медальмен бітірген Айдын Айымбетов ғарышкерлер отрядына алғаш рет құжатты 1993 жылы тапсырған. Алайда 21 жасқа енді келген жігіт күте тұрыңыз деген жауап алады. Мы с ним еще познакомились где-то, ну, лет 15 тому назад. Біз 15 жыл бұрын танысып едік. Оның шыдамдылығына, алға қойған мақсатына жеткенше ерінбей еңбек ететін мінезіне тәнтімін. Бизнеске, басқа да қызметтерге ауысқан жоқ. Міне енді бала күнгі арманы орындалды. Мұндай адамдарды қатты құрметтеймін. Қиындықтың бәріне төзіп, бүгінде ғарышкер атанып отыр. Қазір кеменің барлық жүйелері қалпында жұмыс істеп тұр. Ертең ғарышкерлер мінген кеме халықаралық ғарыш станциясымен түйіседі. Могенсен мен Айымбетов жерге 12-ші қыркүйекте оралады. Ұлан Нарынбек, 24 кезет.